алматының барахолкасы тағы өртенді төтенше жағдайлар министрлігінің хабарлауынша бүгін түнде алатау екі базарыбес базарында бес контейнер жанған өрт жалпы аумағы шаршы метрге жайылғаны жалынды ауыздықтауға жүзден астам өрт сөндіруші мен отыз техника жұмылдырылып өрт ошағы екі сағатта сөндірілген зардап шеккендер туралы ақпарат жоқ айта кетейік осы алатау екі базарында 26 алтыншы қараша күні де от тұтанған болатын ол кезде оқыс жағылған майшамды сатушының үстел үстінде ұтып кетуінен болған еді